Құрметті азаматтар, қаңтар көтерілісін білесіздер. Аяғы 40-ға айналды. Қаншама азаматтарымызды жоғалттық. Жайдан жай от ебі аттанып кетті. Бүгін мінекей туған туыстары, ата-аналары қатысып отыр бүгінгі жиналысқа. Біз енді өзімізді айтпай-ақ қояйық. Неге десеңіз, сіздер білесіздер. Басынан бастап білесіздер. Қаңтардың 4-нен бастап білесіздер. Сосы мына қаңтар көтерілісінің басы қасында жүрміз біз. Менің фамилиям Тұрсынбаев, атым Балташ. Мінекей тәуелсіз комиссияның төрағасы Рысбек Сәрсенбай. Тәуелсіз төрағаның мүшесі төрағалықтың Еркін Рақышев. Дат газетінің редакторы Ермұрат Бапин келелмеді. Оған қазір газет шығару керек. Қайта-қайта материалдар ауысып жатыр, келіп жатыр. Сондықтан оны біз Алматыда қалдырдық. Біз кеше келдік, түстен кейін. Мына азамат жатқан больницаға бардық, бірақ біз кіре алмадық. Халықпен сөйлестік, дәрігерлермен сөйлестік. Содан кейін басқа азаматтармен сөйлестік дағы. Бүгін таңертең облыстың прокурорларымен сөйлесеміз. Осының барлықтарын анық-қанығына жетеміз. Біздің мақсатымыз біреу ғана. Біз білеміз. 19 миллион халықтың 10 миллионы үлкендер. 10 миллион халық біледі. Ешқандай жазасы жоқ қазір абақта отырғандар. Оларды ұрып, соғып, қиратып, үтіктеп, бауырларын тесіп, бүйректерін тесіп, жатқызбайды. Оның барлықтарын шығарамыз. Ақырында кейін біз боламыз. Қазір мінекей облыстың прокуратурасының өкілдері өздерінің аты жөнін айтсын. Сосын сіздерге мен айтып берейін. Мінекей біздің Алматыдан келген белсенділер отыр. Мұна Алматының городының прокуроры рұқсат бермеген олар кіруге. Содан кейін артынан ананың бәрттен аламыз дегеннен кейін рұқсат берді. 4 күн біздің жігіттер мына прокурорлармен бірге жұмыс істеді. Өздерінің арыздарын берді. Күніне 10-15 адамнан шығарды. Жазасы жоқ олардың. Бүгінгі күні абақтыда отырған ең көбі Алматыда, одан кейін мінекей Талдықорғанда. Алматы облысы Талдықорғанда отыр. Тағы бір СИЗОларда бірдеңелерде отырған шығар. Сондықтан біз жұмысымызды дұрыстап істейік. Айқайдан ештеңе шықпайды. Бір-бірімізді кінәлағаннан ештеңе шықпайды. Біздің мінекей талабымыз осы, босатып алу. Азамат Батырбаевтан бастап қалған азаматтардың бәрін босатып алу. Оның мінекей мына азаматтар босатып береді. Ешқайда бармайды бұл азаматтар. Бұл азаматтар көшейінде отқан жоқ, Қытайға не Сингапурға. Осы арада, осы Қазақстанның азаматтары. Сондықтан заңды түрде 4 сағат ұйықтайды, 20 сағат жұмыс істесін. Сол кезде шығады ол жігіттер. Ал өзім таныстырып өт жігіттерді, содан кейін... Мен тек алты беріп қолға бердің бе шын? Менің есімім Жақсыбаев Ермек Өмірбекұлы. Жақсыбаев Ермек Өмірбекұлы. Алматы облысы прокуратурасының арнайы прокурор басқармасының бастығымын. Қазіргі таңда қылмыс әрекеттері жүргізілуде. Оның басынан біздің департамент полиция қозғалған істердің бәрі біз өзімізге алдық. Қазір тек қана біз ғана осы істермен біз ғана шара қолданамыз, біз ғана шешім қабылдаймыз. Одан басқа бір-бірде орган бұл қылмыстық іске ешқандай қатынасы жоқ. Енді екіншіден, мынау қазіргі ең басына қамауға алынған азаматтар әрқайсысына қазір баға беріледі іс әрекеттеріне. Кім қылмыс бар ма, жоқ па, ол тергеу кезінде анықталуы мүмкін. Түсінесіздер ғой, сол үшін қылмыстық іс қозғалады. Әр адамның өзінің іс әрекетіне баға беріледі. Оның қылмыс жасаған қылмыс дәлелдігі бар ма, дәлелдемесі жоқ па, оны тек қана тергеу барысында ғана анықталуы мүмкін. Қазір міне сіздер шулап қойбай босатыңдар деп, мен оны дәл қазір ондай шешім қабылдай алмаймын. Заң жүзінде қабылдай алмаймын.
Сол үшін қылмыстық іс қозғалады, сол тергеу әрекет жүргізіледі, соның қорытындысымен, нәтижесімен ғана шешім қабылданады. Сондықтан екіншіден мен айтарым, мынау адам кінәлі емес деп, не прокурор, не полиция оның нүктесін қоймайды, оны тек қана сот шешеді. Заң бойынша солай. Бізде мемлекет тарапынан үкімді тек қана сот шығарады. Сондықтан оны ескеріп өтіңіздер. Соны сұрақ қоясыздар. Сондықтан мен айтарым, бізге біздің әрекеттерімізге жол кеспеу, біз тездеп жетіп алайық қанығына. Кім сосын кінәсін дәлелі жоқ, олар бәрі шығады. Мен сізге өзін айтайын. Мен өз жауабын бас беремін оларға. Мен адамды заңсыз ұстай алмаймын. Ертең менен де сұрақ болады ол үшін. Жоқ, тоқтаңыздар. Мен сіздерге айтып отырмын, іс бойынша қалай. Мен ол іс жүргізудің барысы бар ғой, өзі бөлек заңда жазылған. Тергеу әрекеттер жүргізілу керек, сараптама өткізілу керек. Соның қорытындысымен ғана мен шешім қабылдаймыз ғой. Дұрыс қой. Ұрып заставить етіп. Жоқ, тоқтаңыз. Мен сізге айтып отырмын ғой, бұл қылмыстық істі біз 12 қаңтар күні ғана алдық. Мынау болған жаңағы полиция қызметкерлерін өздерін жаңағы басында кішкене қол жұмсап, адамды ұрсоққа талаптарымызды қоямыз бұларға. Айта беріңіз. Мақтана берсін. Кішкене деп айтпаңыз, кем болды. Қорқып отырыңыз. Айтпасын, айтатын. Ол фактілер бойынша қылмыстық іс қозғалған. Оны тек бөлек біз емес, ол антикоррупциялық служба, солар тергеп жатыр олар. Олар баға береді. Сотрудник полицияның қызметкері, солар полицияның қызметкеріне іс әрекеттеріне баға солар береді. Олар бөлек істер қозғалып, ол істер жүріп жатыр. Бізде ғана тек қана прокуратурада мен айналысып отқан айтамын, жалпы тактиктер болған оқиғалар бойынша тек қана біз соны тергеп жатырмыз. Соған қатысы бар ма, жоқ па, біз анықтаймыз. Сіз кім деп тексеріп жатсыз? Фамилияны айтып бересіз бе? Ал енді халыққа оғатқанда бір тексереді. Тыңдап алайықшы қазір. Полиция бір тексереді. Халыққа оқ атқан ЧП кезінде өлген адамдар бар ғой, білесіздер. Олардың бәрінде қылмыстық істер қозғалған. Әскери қызметкерлеріне бөлек қылмыстық істер жүргізіліп жатыр. Ол бізде емес, ол военный прокуратура мен военный следственный управлениеге бар. Солар ол бөлек қылмыстық істі жүргізіп жатыр оларға. Жоқ, осы жерде бір сұрақ қоя қойыншы. Қойыңыз. Тағы осы жерде қойғым келіп тұр. Мен айтайын дегенім бар ғой, былай. Ана кезде сіздер шақырды, анау Астанадан келеді. Халықтың қамын ойлаған, халықтың мұң-мұқтажын ойлап жүрген екі депутатымыз келеді. Бізге звондайды. Сіз азаматтың мына жақта әкем жылап еңіреп звондайды, Гүлмира, сен баршы. Келдік. Бір осы жерде тұрған бәрі, екі қабат әйелдер бар, жылап еңіреп, жағдайымызды айттық ол кісіге. Ана жақтан таксилетіп азаматтың жолдасы, менің келінім, келді, кішкентай 4 жастағы баласын алып келді, емшектегі баласын тастап мына әпкеме. Ал енді сол жерде бізді депутат тыңдайды, прям внимательно айтады. Бәрі осы сіз сияқты айтады. Бәрі ақ қарамен тура біз тексереміз, бәрін қараймыз дейді. Сол кезде бізге әйел келіп отыр. Мен айттым, сізде психолог бар ма? Мына балаға психолог керек. Апа деп жүгіріп шығатын бала сөйлей алмай тұр. Сөйлей алмай қалды. Аузында тілі жоқ қазір. Күле береді. Біз өзіміз қаратып жатырмыз. Бірақ маман керемет жақсы, бізге психолог керек ол балаға ше. Жалғыз ол бала емес, бәрі психология. Сол кезде бізге ол жауап бермейді. Айтпайды бізге, ештеңе предупреждать етпейді. Адвокатымызға звондамайды. Неге екі депутат кіреді де, менің інім азаматтан допрос алады. Оны соцсетіге жібереді. Ал ол, мысалы, азаматтың видеосын прокуратурада алғанбыз. Мәди деген прокурор болған ол жерде. Біз оған әрең кіргенбіз. Сағаттап тұратымыз кешке шейін. Содан кейін бар ғой, ана видеоны көрген кезде азаматтың, ал жақта басқа істерін милицияны көрсетпейді. Азаматтың басынан ұрған милицияны көрсетпейді, именно азаматтың таслақтырайын деп тұрған жерін көрсетеді. Ал неге? Сол депутаттар барады да, сен таслақтырғаның рас па? Шыққаның рас па? Сен өкінесің ба деген сұрақты не үшін қояды депутаттар? Мен сіздердің өкіметке де,
депутаттарыңыз сол кезде сіздер де болғансыздар ана прокуратурада бізге бәрі обещание берген. Ал енді неге біз сіздерге сенбейміз? Потому что сіздерге қандай сізде бала бар ма? Сізде ана бар ма? Ананың көзіне қалай қарайсыз? Айтыңызшы, біздің бауырымыздың денесінде бір сызық болмаған, бір сызық, бір сарапын мына әпкем неге сол баланы 10 ай 10 күн көтеріп, оны оқытып, спортсмен қылып, институтта оқытып, сол әке шешесін қарап отырған екінші мүгедек әпкем, по жизни мүгедек. Сонда оған кім жауап береді? Соны айтты біз депутаттарға. Депутаттар біз адам құлды көрмей аяғымен бүйтіп сүртіп барады да өз істерін істеп жатыр. Не үшін олай жасайды? Не үшін соған жауап беріңізші ал? Депутат ол азаматтық қауым. Жауап күтпеген, жауап берді. Неге сол кезде осындай прокурорлар отырған? Тура біз осылай отырған. Азаматты бүгін ертең босатуға. Ал біз қалай сенеміз? Сіз тоқтай тұрыңыздар. Сіз айтып отырсыз. Жарайды, сенейік. Мен 12 январда ғана мені алдым дейсіз, деваны, балаларымда отырған, бәрі жылап отырған аналар. Екіқабат әйел жылап отырды, сол депутатқа жылап тұрып оңын айтты. Оларды түсірмейсіңдер, именно барасыңдар да азаматты түсіресіңдер. Не үшін азаматты түсіресіңдер сендер? Маған оны не деп тұрсыз? Мен емес Сізге айтамын, депутаттың қасында прокурорлар жүрді. Енді сіз қараңыз, осы басы-қасында кім тұр? Азаматты оның да келесіңдер, алып кетесіңдер. Мына әпкем отырған кезде, тұра берген кезде, отырыңдар, атам дейсіңдер. 15 шақты адам келеді, қораны қарайды, машинаны қарайды, мылтықтар түкке таппайды. Футболкасы сүйреп алып кетесің, наручникті қойып. Прокурордың адамдары кім приказ беріп отыр соған? Кім жауап береді? Аналарыңыз бар ма? Қазақсыңдар ма сендер? Бүгін ертең шығаруын талап етеміз. Азаматты неге шығармайсыңдар? Неге? Енді келіп тағы 2 депутаттарын келеді. Біз бұны қалай қалдырмаймыз? Келеді де азаматтық қауым сұраса, сесесінен сұрасын. Азаматтық қауым беріп бір алмасына келсін. Материальный көмек беріп отыр ма? Моральный көмек. Олар же психологически давить отыр. Наручникте отыр. Қасына 3 адам кіргізбейді бізге. Бізді ешкімді кіргізбейді. Ана жаңағы сестрем туған әпкемнің кіші қызын да кіргізбейді. Бірақ тамақ алдырады. Осынау сіздердің шын жауап беріңізші. Бері ашуға бой алдырмаңызшы апай. Қалай ашуланбайсың? Қалай Бәріміз соны талап етіп келіп тұрмыз. Неге адвокат жұмыс істеп? Сен қылдыңдар ма сендер? Бәрін жауап бер. Бәрін қолдарыңдар. Жауап береді, жауап береді. Прокурор мырза, бізде бар ғой заң аясында не распространение дейді, шетке шығармау керек дейді. Ал сіздер депутаттарыңыз бүкіл мәліметтің бәрі шетке шығарып беріп отыр. Қалай болсын? Оны мен айтайын. Депутат қой тұр. Прокурор, тыңда мені, внимательно. Біз Алматыдан келіп отырмыз. Қазір осы жерде бұйрық бересіңдер. Азамат Батырбаевты босатасыңдар. Талап етеміз. Бүгін азаматтан бастап қалғандарын бәрін шығаруды талап етеміз. Бірінші талап, екінші талап. Бәріміз жазықсыздар, босатасыңдар. Егер мына кездесуіміз, жиынымыз нәтижелі болсын десек, әрқайсымыз айғайлап, әрқайсымыз сұрақ қойып, сөз бермейік. Алдымен біз прокуратураны тыңдайық, сабыр сақтайық, кішкене отыр, басылып отыр, тыңдасын, соңына дейін тыңдайық. Бәріңізге сөз беріледі, сұрақ қоясыздар, сонда кішкене тәртіп сақтайық. Прокуратура не айтады? Түсініп біліп алайық. Мүмкін сіздердің қоятын сұрақтарыңызға өздері қазіргі жауаптарында айтады шығар. Егер онда айтылмаса, соңғы орындарыңыздан тұрып, жайлап сұрақ қояйық. Бәріміз де ашулымыз, бәріміз де наразымыз. Бірақ осы жерде жиынның өзінің кішкене тәртібін сақтайық, бір-бірімізді сыйлайық. Бірақ жиынымыз нәтижелі болсын десек, құр айғай-шудың жиын емес. Онда осы тәртіпке келсек. Және еркін Рақышев айтқан талапты орындайсыздар ма? Сен қазір қоя тұр. Жоқ, сен қазір емес, аға біз талап айтты ма? Соны жауап берсін қазір. Қойылып жатыр. Енді қазір қанша рет қоясың? Сұрақ қойылды ғой. Қазір тыңдайық. Соңғы жауап бермесе, соңғы қайталап қояйық. Бір рет қойып жоқ, бір сұрағым жоқ. Содан кейін бәріміз бірдейміз. Тәртіп сақтайық. Бәрімізге тәртіп ортақ болсын. Және сұраққа жауап. Сұрақты содан кейін қоямыз.
қазір мына кісі сөзін жалғастырсын. Айтсын білейік. Жауабы күтейік енді. Жауап алайық енді. Жәнегі сұраққа жауап берсінші, соны күтеміз. Sabır etsin, қазір жауап береді. Жоқ. Бәріміз отырмыз. Айтатын сөз айтасыздар. Бәріміздің сөздеріміз бір сұрақ қайнап тұр. Қоятын сұрақтарымыз айтасыздарымыз бар. Бәріміз айтасыздар. Қазір алдын тыңдайық та, келгеннен кейін. Sabır ettiler. Азаматтар, қойшы, сөйлейін деп отыр бұл жақта. Сөйлейін. Жауап берсін. Ал, айтыңыз. Aykan'ım Жоқ, сіздер бірақ сұрақ бір болып тұр ғой, Батырбаев азамат босатамыз, босатпаймыз. Жоқ, бәрін босату керек. Бәрін босату керек. Сіздердің тірліктеріңіз заңсыз болып тұр. Өздеріңіздің тірліктеріңіз заңсыз. сол Бірінші өздеріңіздің тірліктеріңіз азап қойсын. Аға кішкен сабақ қайда жоқ, былай. Тоқтат, мен айтайын. Былай, сұрамаңдар. Мен бір сұрақ қойдым. Оған жауап бер. Одан кейін екінші сұрағымыз бар, үшінші, оныншы. Жаңағы бірінші сұраққа жауап бер. Қоя тұрыңызшы. Қоя тұрыңызшы. Жауап беріңіз. Қоя тұрсаңыз. Қазір келмесе не болып жүреді? Өздеріңіз ұзынға. Тоқтаңдар сендер. Тыңдайықтар. Ал енді біз Батырбаев азаматқа алсақ, қазір ол сизаретор жатқан жоқ, больницада жатыр. Өзі сұрағанда апарды. Sabır etіңіз. Осында ең керек деді, больницадан сөзі, больницаға жатқызды. Ол қазір сол жерде, изолятор жатқан жоқ. Туысқандар неге кіре алмайды? не болады? Айтсын ары қарай. Туысқандарына туған қарындасы қоғамдық қорғаушы танылғанымыз бойынша ол кісі кіре алады. Шешесі егер келсе, айтып қой, арыз жазыңдар, қоғамдық қорғаушы қылмыс бойынша тартамыз да, ол кісілер кіре береді. Свиданиесіне барады. Жоқ, свидания жоқ. Болды, точка. Неге ол? Тоқтаңыздар қазір, міне. Шығарыңдар болды. Тоқтаңыздар, жоламаңдар, сөз тыңдайсыздар ма? Сізге бір ауыз сөз айтайыншы. Сіз бағанадан бері айтып жатсыз. Қылмыстық іс, онда біздің ешқандай жаңағы неміз құзырымызда ол кірмейді, оны сот шешеді. Я оны отырғызу, я болмаса оны босату деген әңгімеде. Жалпы бұл жердегі халықтың айтып жатқан әңгімесіне сіз мән беріп жатқан жоқсыз. Олар не үшін қылмыскер болу керек, маған айтыңызшы. Қылмыскерді, егер де сіз білмесеңіз, мен сізге айтып берейін қылмыскерді. Қылмыскер осы мына сіздер Қазақстан бойынша 16 облыс бар, 14 облыс, екеуі қала Алматы, және Астана, Түркістан қосылды. Сонда бүкіл қаланы, бүкіл облысты сіздер сан соқтырып, алдына түсіп, жауыздықтан, мынау сұмдық масқара болдыңыздар. Білесіздер ме Алматы облысы? Неге? Не себеп? Сіздерге не болды? Сіздердің армандаған бүкіл мақсаттарыңыз қазақты тұқым тұрпағымен жоқ қылып жеру керек па? Сол ма мақсаттарыңыз? Өйткені мен бұл сөзді бекер айтып тұрған жоқпын. 2 күн бүкіл видеоны көрдім. Осы жерде түсірген видеоларды қарадым. Сол жерде бүкіл жаңағы жазаланған байқұс балалар айтып жатыр. Талтайтып қойып тұрып тепті дейді, ол сөз ұяттық жоқ. Неге десе, тұқымсыз, ұрпақсыз қалыңдар сендер деп айтты дейді. Көзі соқыр, құлағы естімей қалған, қабырғалары түгел сынған, үстін плоскогубциямен жұлғансыңдар. Не көрдіңдер? Не болды? Не болды? Анадан тудыңыздар ма? Вообще мынау не қайда? Жаңағы полицияның бастығы қайда? Мынау Алматы облысында кешегі күні күдебайып отырды, дұрыс па? Айтыңызшы, міне прокурор жолда сізден сұрап тұрмын, дұрыс па? Жоқ, мен өтірік айтып тұрмын ба? Дұрыс. Сол күдебайып отырған кезде осы қылмыс болды ма? Жоқ, күдебайып ол кезде кетіп қалып еді. Айтыңызшы, мен сізден сұрап тұрмын. Маған осыған жауап керек, мен қазір сізге
сосын оның ответіне жауап айтыңыз енді. Отырды ма Күдебай? Қай күндері? Сол жаңағы сіздер айтып тұрсыздар ғой, 4-і, 5-і, 6-сы, 7-сы, 8-і, 9-і, 10-і, 12-сіне дейін. Болды ғой Күдебай? Ал енді осы балалардың бәрін сіздер кінәлі, бұлар жаңағы қылмыс жасады деп, сол күндердегі жасаған қылмысты айтып тұрсыздар ғой. Мен естідім, тыңдадым. Азаттықтан берді, бүкіл қаруды деді. Жас балаларды ұрып көшеден алып келген, бастарында маскасы бар, беттері, көздері былайған ашық дейді. Пистолет, автомат бар дейді қолдарында. Сол азаматтар алып келіп, ДВД-ның, РОВД-ның ішіне кіргізген деді. Осы жерде сол ата-аналар отыр, білесіз ба сіз соны? Соны маған енді айтыңызшы, РОВД мен ДВД-ның ішінде қару таратса, қылмыскер кім? Террорист кім? Неге Күдебаев жұмыстан кетеді? Неге оны босатады? Неге ол жауапқа тартылмайды? Мынау масқара, мынау сұмдық, бұндай нәрсе болған жоқ. Сіздер бәрін оздыңыздар, молодецсіздер. Сіздер қазақты тұқым тұрпағымен жоқ қылып, тұқымсыз қалдырып, кіммен өмір сүрейін деп жатсыздар мына Қазақстанда? Айтыңыздаршы, сіздер қорқпайсыздар ма ештеңеден? Заңды өздері бірінші бұзып отыр. Сондықтан сіздер ештеңеден қорқпайтын сияқтысыздар. Маған осыған жауап беріңізші, маған жауап керек. Тура Күдебаевқа байланысты. Басқа ештеңе керек жоқ. Қылмыскер. Сұрақ қойылды. Сосын сіздер де маған айтыңызшы, ұлттық қауіпсіздік комитеті дейміз, я? Национальный безопасность. Бізде сол КНБ-да сотталмаған генерал бар ма? Маған көрсетіңізші. Мен сіздің анау Алиевіңізден бастап айтып берейін. Айнұр Мұсаевыңыз, кешегі Дұтбаевыңыз, бүгінгі Масимовыңыз, сонда қандай ұлттық қауіпсіздік бізде? Біз оказывается жайылып жүрген екенбіз. Біз оказывается қауіпті мемлекетте өмір сүрген екенбіз. Біз білмеппіз. Біз сондай жерде жүрген екенбіз. Сөйтіп алып сіздер 15-тегі баланы қылмыс жасады деп қалай айтасыздар? Неге сіздер оны ұрасыздар? Неге түсін жуасыздар? Сіздерге сондай ұрпақ керек па? Инвалид, көзі көрмейді, құлақ естімейді, өкпе бауыры жоқ, бүйрегі түскен, жүрегін ұшырғансыздар. Сондай 15 жастағы балалар ертең кім? заң деп қоясыңдар. Сіздердің жалғастарыңыз кім? Өмірлеріңізді жалғастыратын кім? Мен ана ретінде айтып тұрмын, ана ретінде. Мен анамын. Үш баланың, үш немеренің. Құдай сақтасын. Сіздерде бала бар ма? Ана бар ма сіздерде? Неге солай істедіңіздер? Айтыңыздаршы. Мынау Талдықорған айналайын. Не көрінді сіздерге? Не көрінді? Өте жақсы сұрақ қойылды. Енді жауабын тыңдайық. Күдебаев туралы мен сіздер ештеңе айта алмаймын. Неге? Мен сіздер айтып отырмын. Менде өнімсіз қылмыстық іспетка жаппай Күдебаев іс әрекетіне ол басқа бағасын ол іс әрекетіне баға беріледі, берілмейді, мен сізге айта алмаймын. Ол жағынан ол жоғары басшылары бар. Астанада өздері қоясаңыздар, тартсаңыз жауап қазір оның іс әрекеттің қылмыс құрамы бар ма жоқ па мен білмеймін. Оның үстінен бірдеңе жүргізіп жатыр, мен айта алмаймын сіздерге. Мен тек қана өзімнің өндірісінде қылмыстық іс бойынша ғана сіздермен келісіп отырмын. Олар Күдебаев оны түспеп қояды. Екіншіден жаңа айтып отырсыз ғой, мен бұларды қылмыскер деп ешкім айтып отырған жоқ. Бұлардың бәрі күдікті қылмыстық іс бойынша. Айтып тұрмын, ол кінәсін кінәлі емес, оны тек қана сот шешеді, мен шеше алмаймын. Ол мен айта алмаймын, ол алла осы адам кәдімгі осы қылмыс жасады, осымен кінәлі. Мен сіздерге айтып отырмын, тоқтаңыздаршы, мен айтып отырмын. Мен сіздерге екіншіден міне, жаңа айтып отырсыздар, ол жаңа біреулер кіргізді, олардың қолдарына қару ұстатты деп. Мен қылмыстық іс бойынша, мен айтарым, мен тек қана өзім қылмыстық іс бойынша не білемін, мен соны айта аламын ғой. Мен ешқана даладан мынандай біреу сөз айтып жатыр екен. Жарайды, сіздер айтсаңыз, тексерейік, мындай болды ма, болмады ма екен. Мен бірақ білемін, мен қылмыс іс бойынша қанша 38 адам жатыр мына қаруды алған балалар. Олардың бәрі өздері айтып отыр. Өз аяғымен кірдік, өз қолымызбен алдық. Ол мен емес, мен айтып тұрмын, маған келген кезде мына қылмыс бойынша ол адамдар ұсталған, жабылған, жауап алынған. Мен өзім оқығанымды айтып тұрмын сіздерге. Ол
қылмыс бойынша міне әр адам, әр күдікті танылған адам, әр күдікті танылған адам өз жауабын берген. Өз жауабында өзі айтып отыр. Мен осында кірдім, алдым деп. Ленин тексеріп отыр. Ол шындық па сөзі, шындық емес па? Орып алынған ма, қысым жасалып алынған ба жауап? Мен тексеріп жатырмын соны. Қанша тексересіз? Міне әкеліп бар, осы апталарда беріңдер маған, мен қолыммен шығарып беремін сіздерге. Екіншіден, тоқтаңыздар, екіншіден. Мына әр күдіктінің өзінің жаңағы адвокаттар бар, қорғаушылар. Сосын туысқандардан біз танып жатырмыз. Өздері маған келіңіздер, мен сіздерге өзінің қылмыстық ашып көрсетемін. Қандай жауабы бар, қандай несі бар. Конечно, оны басқа істеткен. Маған қылмыстық қозғалған. Адамдар іздеп жатыр. Түнәк адамдар ұстап жатыр, жаулап. Жалғыз сіз өзіңіз көтеріп тұрсыз. Батырбай жоқ, мен білем. 18 қылмыс, 18 қылмыс. Прокурор мырза, қандай неге қозғалды? Сол пистолетті қорғайтын, сол сіздер ант қабылдап аласыздар ғой сол пистолетті. Қоя тұрыңыз. Соны қорғайтын адам қайда? Соны күзеткен адам қайда? Неғып сіз үш колонна дедіңіз ғой, енді білмеймін, мен көрмеген көзбен. Соны қорғайтын, пистолетті қорғайтын адам қайда? Біз сонда ертең күні жау келсе сонда бізге де пистолет жоқ, біз ата-анамыз, біз баламен отырған. Сонда сіздер біз үшін жауап бересіздер, өкіметте отырғанда. Сонда қайда, кімнің пистолеті ол? Олар не қылады? Оны қорғайтындар қайда отырған медицина қайда? Сомен алып кетпесіздер. Сіздер сол Пакистанға жасап отырған, сіздер. Ол пистолетті қайдан алады? Айтыңыздаршы ал соны. Сол пистолетті алып, сол жатқан пистолетті кім алмайды? Жатқан даже 50 теңге болсын, жерден жатпайды ол. Халық көрді ма, алды. Неғып сол күзетшілеріміз қайда? Ант бергенде, Қазақстанға ант берген кезде, ант берем мен, осы пистолет қорғайын деген кісілеріміз қайда? Солар біздің арқамда зарплата алып отыр. Олар не үшін алады ол зарплатты? Арақыр бізді қорғай еместер, ортаңызға босатыңыздар. Ондай бізге керек емес. Ондай отыра алмайсыздар ма? Онда орындарыңыз босатыңыздар. Мен 3 баланың анасымын. Міне 4-шісі көтердім. Қазір барып аборт жасатам. Өйткені осы ағам ұсталды. Осы үшін. Қазір міне менде қағазы бар, машинеде тұр. Ал кеп те көрсетеміз. Угрозамен мен қазір баламды алдыруға баратырмын. Керек болса сіздерге. Енді прокурор мырза, мен сіздің мынау айтқан жауаптарыңыз ешнәрсе оққан жоқ, ешнәрсе түскен жоқ. Бізде нақты ешқандай жауап беріп отырған жоқ. Алып қашты әңгіме түлкіманға салып отырсыз. Мынау халыққа, міне де ғана халық емес, бүкіл Қазақстан халық көріп отыр. Ашып нақты жауап беріңізші соған. Менің жеңгем жалғыз 3 баламен 3 айлық баласымен отыр. Міне 1 ай тамақ жей алмай отыр. Өйткені асыраушысы жалғыз, менің әкем де жоқ мысалы. Сол ағама сеніп отырған. Маған да көмектеседі. Міне шешесі отыр. Жалғыз. Міне 3 баласы бар артынан қалған. Біз командировкаға кеткенбіз. Күн санап отыр балалар. Міне 1 күн өтті, 2 күн өтті. Әкем қайда дейді. Біз не деп жауап береміз? Сен әкем террорист дейміз ба? Қайдағы террорист ол? Өз күнін көре алмай жүрген адам емес па? Мынандай айғайлағаннан біз қазір жауаптар алынбай отырмыз. Біз екеуміз шығып отыр. Шығып отырмыз. Жауын тыңдай. Siz айтыңызшы. Міне адамдар өлді, солдаттар өлді, офицерлер өлді да, олар герой жасап жатыр. Дұрыс па? Патриот дейді. 150 мыңнан 400 мыңнан ақша берді. Дұрыс па? Ондай адам жоқ. Негеден Қасым Қайсенов герой. Яғни бала шағаға тұрсаң өлтіре, бәрін айтамын да, өмір бақи айтып бақа тірі кезінде герой. Сендерді айтпайды. Сосын былай әңгіме. Неге сендер жаңа өлген, бұл өмірден өткен, кішкентай бала, 4 бала өлді. Семья кетті, мысалы сен семьяң азаматсың ғой. Сен семьяң кетсе қандай жаманшылық демейміз саған да. Неге сен қазақтың азаматсың, қаның бар қазақтай. Айтшы, соларға неге на? Сендер білесіңдер ме? Үйде неттарда, қаратыңда. Прокурор бәрі халық жек көреді, қатты
çık buraya. Buraya çabuk. Simretme, simret kulağın bozun. İkiniz oturamayız. Gördün mü? İkiniz oturamayız. Gördün mü? Anladın mı? Allah teşekkür ederim. Oğlum yürüyün inanın. Bozuk proje böyle. Yine azatsa gazı. Bozuk proje basın inanın. Şimdi bağırım saçın. İkisini biraz az biz adamlar kelli otur, anası var, akesi var. Ben her Ağayından. Burada şuraya basatınız da. Yeger o. Kırınca sıra. Kırınca sıra. Sıraktı koyatır. Koyatır sıraktı. Şartta ettim. Kendisi koyacak. Niye gelirse kendisinde durmayın sözde. Sırak koydu. Öte dur sıraktır. Bırak sıraktı mümkün düşe kıska koyunuzlar. Vallahi cevap versin. Odan keyin onun koyunuz solmasa sabır etiniz. Her kaysınızga söz veremiz. Sonda tolukturup aytasızlar. Karda oturdum tasamayak қазір. Ya surakka cevap veriniz. Sodan keyin koyatın surak bolsa tertip saktap kecek verin. Surak koyayım. Suraktın beri kerek surak, mangızlı surak. Adamın taqdirine, memleketin taqdirine katı surak koyup otursunlar. Al endi cevap kütüyük. Ne aytar eken? Sağlığa cevap veriş, pistolet'ten ahvanet etetin adamda kayda. Evet, toxtanız. Cevap verin. Ama kanunga cevap veren adamlar var, olur özlerinin hareketlerini bağlı berlik kılmısız boyunca. Şundan tavılsa, dal o tavılsa, sotqa жібереміз sizler. Sot şeşim çağırır. Olar da bölek, oların hareketlerini bölek tekşiriptir жүргізіп. Неге ол қару қалып қалды, неге оны? Adam kim aslaydı kızı? Danlı İmamet. Bu şey köyde ne var oğlan? Mesela aslansı çok. Şешесі 3 aylık баламен ол жұмысқа çıkamaydı. Şешесі жұмыста onu. Әйел çıkamaydı 3 aylık balasымен. Sonda onu kim asraydı? Onday adamlar көп. Kim asraydı? Өкімет бере ма соған ақша? Айтыңызшы соған. Әзір сот болса болады. Жоқ, жарайды. Оны қоясың. Жаңағы пистолетті. Қайталай бермесейші бана. Сұраққа жауап берген жоқ қой. Қайталай бермесейші. Жауап беріп атқан жоқ. Prokurorun cevap vere alатын surağı var, cevap vere almaytın surağı var. Bunun cevap vere almaytınına katısты сұрақты koymaya koyunuzlar. O suraklarga cevapta biz veremiz, sizler özleriniz koyunlarınızda tur. Onu sonundan aytamız. Biz қазір mına tergep yapkan işine baylanıştı. Ne aytadi eken? Sol günde, bu жерде kim kamavda otur, qanday staciyaмен otur, o qaşanga deyin oturadi, nege şıkpay жатыр? Jeki adamlara қатысты кетейік. Ja birinci azamatқа байланысты. Сұрақ, birinci сұрақ. Балам, қазір тұра тұр, қоясың. Егер мен жеткізіп қоямасам, толтырып қоямын. Азаматты неге шығар деп бірінші кезекте ашуланып талап етіп жатырмын. Өйткені бұл адам азап көрді. Азап көргенде де сұмдық азап көрді. Бандиттердің жасайтын жасады. Ал соны жасаған полиция қызметкері, тергеуші болсын, амон болсын, кім болсын? Қазір осы жерде нақты аты жөнін айтыңыз, ол сізге белгілі. Оның үстіне қылмыстық іс қозғалды ма, қозғалған жоқ па? Соны айтыңыз. Содан кейінгі қазір азаматтың денсаулық жағдайы қалай? Оның нақтысын айтыңыз. Содан кейін азаматқа тағып отырған айып, тергеушілердің таққан айыбы бар. Сол заң бойынша дұрыс па, дұрыс емес па? Прокурор ретінде сіз соны айтыңыз. Содан кейін оның ешқандай қоғамға төндіретін қауіп қатері жоқ. Оны кепілдікке үйге босатуға болады. Қазір ауруханада жатыр деп ақталып жатырыз. Ауруханада түрме, ол жерде күзет тұр. Ол кісіге барып қал жағдайын сұрау үшін кеше бізді жіберген жоқ. Сондықтан ол адамға осы жұрт кепіл, мен кепіл, керек болса мен үйімді, көлігімді кепілдікке қояйын. Кезінде Қызылағаштағы азаматтарға да солай қойғам. Кепілдікпен үйге босатсын. Ешқандай оған қарауыл қойылмасын. Ол ешқандай ұйымдастырушы, ешқандай лаңкес емес. Сондықтан адамның бәрін күдікті санап, адамның бәрін жау санаған көзқарасты ең алдымен осы істі сеніп тапсырған
Prokuratura orundabı керек. Sizler sanalarınızды өзгөртүңүздөр. Көз карашыңызды өзгөртүңүздөр. Ол ең алдымен Қазақстанның азаматы. Бала шағасы бар, ата-анасы бар, ағайын туысы бар, қоғамға пайдасын келтіріп жүрген адам. Одан бұрын онда ешқандай ондай нәрсе жасаған жоқ. Сондықтан сіздер қолға түскеннің бәрі жау демеңіздер. Керек болатын болса жаңа қарындасым сұрақ өте дұрыс қойып отыр. Ол қару-жараққа ие болмаған полиция сол жауап берсін. Қылмысқа сол кінәлі. Ол осы жерде өліп кетсін. Содан кейін оған батыр атағын берсін. Сол қаруды қорғап жатқан үшін. Сол қару-жарақ иесіз қалғаны кейін оны кім алмайды? Кез келген адам алады. Қазір сондай қаруды алған Ильяс Дүкенбаев деген бала кәмелетке толмаған, қамауда отыр. Оны қинап, азаптап, мойындатулар мүмкін. Біз оны күнәмен қараймыз. Ал оның жазығы аны жатқан қаруды алды. Сүйретіп шықты. Не болса, қазір басқа жердегі мысалдардан көріп отырмыз. Жастарды қару кезеніп, қорқытып ана ұйымдастырушылар, мына бүлікті. Солар алдыртқан. Соның аражығын ажырату керек. Олардың аражығын ажырату керек. Оларды да шығару керек. Күдікті ретінде болсын, басқа болсын, шығару керек бостандыққа. Ол ертең кінәсіз болады, сонда түрмеде отырған үшін кім жауап береді? Ал мынандай азаптаған адамды ана Назарбаевтың ескерткішін дарғастыңыздар ғой. Сол сияқты дарғасатын жаза ол. Сондықтан осы тікелей сұраққа жауап беріңіз. Мынау қалай болады? Не үшін? Жауап берсін. Менің қойған осы сұрақтарым дұрыс қой. Жауап істейік. Сабыр етейік. Азаматтар, Базарбаев азаматтан бастайық. Тоқта қазір, бір минут. Біз бұлай болсын. Мен бұлай байқап отырмын. Бұлар өздерінің сол казенный әңгімелерін айтып отыр. Мен мынаған жауап бермеймін. Оны Құдыбаев, ол генерал. Мынаған жауап бермеймін. Ол анау. Мына бала жаңағы сұрақ қойды. Bir sırağına cevap vermiyor. Mene жазып отыр. Сендер айтыңдар енді. Не айтпайсыңдар? Мына азамат Батырбаевпен не істейсіңдер? Басқалармен не істейсіңдер? Неге қорқасыңдар? Қазір былай. Жетеді ғой енді. Егер біздің алдымызға келіп жауап беріп отырған прокуратура қызметкерлері жалтарма жауап беретін болса, жалтарма ғой. адал турасын айтуға басылы жетпесе, заңның талабына сәйкес әрекет етуге қабілетсіз болса, біз Алматы облыстық прокуратурасына сенімсіздік білдіреміз. Бұл істі басқа жақтан тергесін деп. Солай ғой. Сондықтан қазір бітіреміз. Жауаптарын күтейік. Барлық жауаптарын күтейік. Айтсын міне. Не айтады? Егер көңіліміз қалмаса, біз сондай талап қоямыз. Өйткені қазір ұлттық қауіпсіздік комитеті өзі қылмыс жасады. Қылмысты ұйымдастырушы барлық жердегі. Бұл әңгіменің ашығын айтқан кезде Назарбаев пен Тоқаевтың арасындағы билікке талас. Халықтың бейбіт жүйенен соған айландырып жіберді. Лаңкестерін жіберді, ұйымдастырушылар, арандатушыларын жіберді. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлерін үйіне қайтарып жіберді. Үйінде жат, тыныш, келесі мені күткенше. Ертесінде араласпаңдар, басқа деді. Полицияда солай болды. Қару-жарақ тұратын қойманы, өздерінің қызмет орындарын қорғаусыз тастап кетті. Тағы басқадай. Өздері арандатты. Халыққа алдымен улы газ жіберді. Граната лақтырды, арандатты. Бұның бәрін біз комиссия тексеріп анықтап жатырмыз. Көп нәрсе көзіміз жетіп келе жатыр. Мен сондықтан да айтып отырмын. Бұл жерде ұлттық қауіпсіздік комитеті мәсім бастаған қылмыс жасады. Оның осы жерде облыстық бөлімшесін басқарған адам жауапкершілікке тартылуы керек. Тартылады. Күдебаев жауапкершілікке тартылуы керек. Оларды ертең бір түгел деп емес, оларды дәл қазір қамауға алу керек. Оларды қорғайтын ешқандай заң жоқ. Тек қана Назарбаевтың ғана тұңғыш президент Елбасы деген заң бар. Назарбаевқа және оның туысқандарына кішенді салуға, қамауға, тергеуге алуға, олардың мүлкін конфискациялауға рұқсат етілмейді деген. Ол заңды алып тастау керек. Оларды қорғап тұрған сол заң. Ал Күдебаевты қорғап тұрған заң жоқ. Күдебаев Назарбаевтың туысы болса дәлелдесін айтсын.
соның несіне жатамын мен, қорғауындағы заңға дейді. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің басшысы бар, басқа қызметкері бар. Солардың бәрін жауапқа тартуға прокуратура кірісу керек. Онсыз болмайды. Қазір сенетін прокуратурадан басқа сенетін ешкім қалып тұрған. Сұраққа жауап бермесін. Егер бұлар заңмен жұмыс істеуге қабілетсіз болса, онда мұндай прокуратурада керек жоқ. Барлық азаматтарды түрмеден шығарсын, сөге керек болатын болса, халықтың өзі, халық сотын құрып, халықтың өзі тергеу орындарын жаңадан құрғызып, содан кейін барып іске кіріседі. Қазір мынандай азаптаулар ары қарай жалғасуы мүмкін. Біз сене алмаймыз. Прокуратура заңдылықтың сақтауын қадағалайтын органның адамдары былжыраған сөзбен, былжырама жауап айтып отырса, демек олардың ісі одан ары былжырайды, қожырайды, әділеттілік болмайды. Сондықтан қазір әр сөздеріңіз, әр жауаптарыңыз орнықты болсын, дәлелді болсын. Олай болмаса, мұнда жұрт талапты қойып отырғандай, қызметті босатыңыздар да өз арыздарыңызбен кетіңіз. Biz kız korkayım sizden. Prokuratordan cevap tıklaş. Prokurator cevap tıklaş. Prokuror, o bütün prokuror olmasa, buna kelgen adamlar sizlerge ешқандай жауап бере алмайды, өйткені ол ана бастық айтпайды. Тыңдайық. Прокуратура это надзорный орган, поэтому тыныш отырыңызшы. Не сұрау керек екенін. Cevabını tыңдаш, нақты сұрақ қойып, нақты жауап беріңіз. Азамат Батырбаев Тыңдайық азаматтар. 23 қаңтар күні бізге прокуратура алып келген кезде өзінен жауап алдық. Сол кезде жауап түсуде маған полиция қызметкері қолын жасады деп сонда жауап берді. Сондықтан біз оны тіркеп, сол материалдардың бәрін антикоррупционныйға жіберіп, коррупция басқарып. 26 күні. 26 күн барып, сол қылмыстық іс қозғалды. Одан кейін тергеу әрекеттері басталды. Батырбаев азаматтың өзінен жауап толығымен алынды. Қай жерде болған, қай қызметкерді танисың, танымайсың, көрсетпек таный аясың ба деген сондай қылмысты әрекеттер. Ол қайдан көреді? Жоқтаңыздар, тергеу әрекеті жүргізілді. Қазіргі таңда адамдар таный аларына көз жауап беріп отыр. Сондықтан да осы міне сенбі күні, жұма күні тергеу әрекеттер жүрді. Бүгін де жалғастырады. Қазір мынау полиция қызметкерінің суреттері азамат Батырбаев өзінің қылмыста соның ішінен танитын адамдардың болса көрсетеді. Кім оған қолын жасаған, азапты жасаған. Дұрыс па? Ласкідегі адам танымайды ол. Тоқтаңыздар енді. Айтып тұрмын, таный алған да өз жауап беріп мен ол жерде болған жоқпын, сіз де болған жоқсыз. Неге үстіп айтып отырсыз? Біз 2 жылдан білек қалай көрмейсіз? Мынандай істегеннен сіз сияқты осылай көріп отырмын. Қоя тыңдаш, тыңдаш. Мен айтып отырмын ғой, қылмыстық іс қозғалды, тергеу әрекеті жүргізіліп жатыр, именно осы факт бойынша. Нешін керек сізге? Жоқ, бұл прокурор басқа нәрсе айтып отыр. Халықтың талабы, прокуратурда халықтың талабы оны шығару. Дұрыс айтып тұр, бұл кісі оларға сенімдемесе болмайды аға. Дұрыс айтып тұр. Әкім Алматыға Екі күнде. прокурор айтсыншы. Вот, дұрыс айтады, шығару, сол айтып шығар. Sabır etmeyeceksin, Toktun, biz kadın surat koyduk mu? Cevabını esti. Toktata turunuz. Toktata turunuz. Hanım, yetem suratı koya turunuzlar. Bu kişilerin cevabından naksilerde уже nervları şıdamay atır tındavga sizler. Sizlerge bölgenin айтып отырмын, ona басқа sizге айтамын. Жауап беріңіздер. Мен сіздер айтып отырмын, қылмыстық тергеуді танитын адамдар болса, Азаматты. бүгін ертең мен сіздерге шығарамын деп айта алмаймын оны. Бәрі бәрі жатыр емес пе? Жоқ, енді тоқтаңыз, қылмыстық іс бойынша қабылданған бұл тартпау шарасы бар емес пе? мен сізге айтайын ба? Мынандай адамды сабағаннан кейін міне мынандай сабадыңыз ғой. Любой қылмысты мойындайды. Любой қылмысты мойындайды. Олға жазықсыз қылмыскер болып отыр ғой сонда. Егер сіз болмасаңыз, осы сабаған адам тауып жазалаңыз. Ашуланып тұр. Сол үшін ашуланып көздеріңізді бақырда тыңдағылар келмей жатыр ба? Жоқ, тоқтаңыз. Енді міне
Мынау Дұрыс па? азамат жаңағы президенттің памятник құлаттырып, сол үшін бұны біз қылмысқа тартып отырып, сіз ойлап отырсыз солай. Вот солай ғой енді. Мен сізге айтайын, Азамат Батырбаевқа бұл әрекет вообще ілінген жоқ. Ол мойындаған жоқ, біз оған оны мойындап тұрған жоқпыз ол. Тек қана ол Жоқ, отырыңыз. Сіз керексіз, бәрі сіз сұрап жатыр, отырыңыз. Сіз сұрап жатыр, Алматы сіз сұрап жатыр. жасаған адамдар жауапкершілікке тартылады ғой. мен бір ауыз айтайыншы. 6 адам бар, жастары 18-ге толмағандар. Солардың бәріне дәл қазір бұлтарпау шаласын өзгертіп жатырмыз. Әке-шешелеріне қолдарына берді. Ал 6-ауымен. Кәмелет толмағандар. Тоқтаңыздар. Мен айтып тұрмын осы. Мені міне осы аптаның аяғында менде тағы да 38-ден 6-ның 6-сы 32 адам қалды. Дұрыс па? Сол 32 адамды мен осы аптаның аяғында бәрін тексеріп отырмын. Сосын мен сізге айтам, қайсысы міне кінәсі жоқ, нанымен босатамыз, кінәсі жоқ екен деп. Қарап отырмыз ғой, менде басқа да менде адам көп. Менде адам көп. Мені қылмыстық бойынша 53 адам мені қылмыстық үстінен. Тек қана менікімен. Одан басқа полиция тергеп жатқан адамдар. Оларда қаншама адам отыр. Маған бәрімен біз қазір беттестір өткізіп отырмыз. Сен бірге болдыңдар ма? Қалай болды мынау? Қазір жаңа айтып отырсыз ғой, ең басында алған жауаптарымен. Оның бәрі өтірік, ондай айтуға болмайды. Мен соны анықтап отырмын. Мынау шын жауабын дұрыс па? Өз еркімен бердім ба? Солай болды ма, болмады ма? Ол айта алмайды ғой енді. Енді мен соны как тексеріп отырмын ғой. Сын жасаған адам қалай айтады? Енді қазір ешкім жазып отқан жоқ қой. Жалғыз басты анамын. Менің ұлым, мен жүрегім ауырмасын деп айтпапты. Мама бізге айтты, маған айтты дейді. Сізді мен мойындамасам, сізді жұмыстан шығарады, соң сіз елдарды қалай асырайсыз деп сөйдейді. Мен айтам, оңбаған екен дедім. Енді тағы сізге тиісетін жоқ, жұмыстан уволят же тебя дейді. Госслужбаздасың ғой дейді. Ал не дейсіз осыған енді? Дұрыс. Мені тексеріп отырмын. Маған келіш бізбен. Не деген бітпейді тексеру білмейді. Бір айда бір рет ғана балам дейді, бүгін ғана көрдім. Қазір таңда қанша бала сизода жатыр? Қанша адам? 18-де ғана бала. Қанша азамат сизода? Ауруханада қанша адам жатыр? Талдықорған. Ауруханада кім? Азамат Батырбаев қана. Сизода Қалғандар сизода. қанша адам? Қанша адам? 52 адам. 52 адам? Жоқ, вообще барлық жатқан қанша адам санын неге Мен бермейсіздер? сіздердің бойынша ғана мен сіздер айттым ғой. Мен енді ғана, мен сізге мен оларға айттым ғой, толығы қанша? Оны қанша айттыңыз? 134 адам толығымен. 134 адам, азамат ауруханада. 135 адам. Оның ішінен енді міне 134-тің мен сіздерге айтайын. Оларда Алматыдан сол жақтан ұрлық жасады деп, ол кісілерді бізден қамауға алынған, бірақ ол істер Алматыға кетіп жатыр. Неше адам? Ол жақта мен толық айта алмаймын қанша екен. Қалғаны бәрі біздікі. Ұрып соғумен жаңа полиция өкілдерінің қаншауында іс қозғалды? 18 қылмыстық іс қозғалды. Неге 18? Содан қараңыздар, сіздерге бір сұрақ. 12-сі күні негізі Қапал, жаңа осы Алматы облысынан Қызылағаш ауданының 12-сі күні көшеде жүрген азаматтардың бәрін тиеп алып кеткен. Мен өз құлағыммен естідім. Одан 1,5 сутка тепкілеп, ұрып соғып жіберген. Одан айтатырмыз. Одан кейін ол кісілерге айтқан, сұраған, ешкімге сіздер жаңағы бір сөзбен айтқанда бізге арыз жазбайсыңдар, нетпесе қорқытқан. Қаншамасы бірақ қатыспаған азаматтарды. Біріншіден, қазір енді қазақи менталитет жазбайды көбісі. Ер азаматтар. Иә. Қаншамасы содан кейін тағы да бір момент, Қапал азаматтар мен Қызылағаш азаматтары уже 1,5 жыл болды жер үшін күресіп жатыр. Өзінің шабындық егіндік жер. Сол мәселе бойынша ұрып соғып жатыр деген мәліметтер естіп жатырмыз. Міне, одан кейін Қызылағаш азаматтар бір азамат жаңағы бизнесмен байдың тракторын өртеді деп, сол үшін ұрып соққан озбырлықтар бар деген. Сол қандай қалай түсінсек болады сол мәселе. Азаттыққа да шықты, сонда айтылды. Қалай ол сонда? Сонда бір бизнесменнің трактор үшін қаншама азаматтарды ұрып соғу керек па? Талдықорған Алматы облысы. Кімнен ондай инициатива шығады? Ұрып соғу деген.
Инициатива. Опердің инициативасы ма или Оны керек ama мен оны мен келіп жатқан жоқ, басқа. прокурор жай сөзбен Siz айтып sokulmayız деген вопрос. шығарыңдар. Ben bir вопрос Қасыңызда отыр ғой екі адам жоқ сидит как мумия как памятник давайте что-нибудь говорить. Sizga bir вопрос qo'yayinmi meni? Meni balam siz aytasiz. Tыңдаңыздар. Январдың 12-сіне дейінгі нені ғана қарап жатырмыз. Менің баламды жұмыс орнынан январдың 15-інде алып кеткен. Міне бүгін 23 күн болды. Мен әлі көрген жоқпын баламды. Не ұрып тастады ма, соғып тастады ма, өлтіріп тастады ма, білмеймін мен іште екенін. Не деген соң кірамай сезонға барып, бар тамақ беріп жылайды қайтып. Кеше алды күні болған осы жерде прокурор. Бүгін келіңіз деді. Бардым, ана тойын алға даже қасыма жоламақ тұрып шақыртпайды. Жоқ деп айт, ана кетті, мына кетті деді. Ал сол күндегі депутаттың көзіне берген сөзі сол. Прокурор деді. Бұл нелеріңізді қолап кімге сенемін мен? Кімге сенемін? Неге көрсетпейсіздер міне? Маған келіңіз. Бізде көрсетпейсіздер. Салқам Сақыптың ісі кімде қазіргі таңда? Салқам Сақып. Енді қараңыздар, Салқам Сақыптың айтылған сөзі бар. Митингке шыққан кезде, иә, қиратпаңдар, қырмаңдар. Неге бармаңдар деген Марадиоса бармаңдар деген сөздері бар. Бірақ сіздер айып қандай айып тағылып отырсыздар? Салқам Сақып. Шығаруға болады ғой. Сондай нені қарап отыр ғой. Енді осы үйді қарап отырсаңыздар, жаппай тәртіпсіздікке онда бүкіл Қазақстан шықты қарап отырсаңыздар. Біз жаппай тәртіпсіздікке шыққан жоқпыз. Біз мирный митингке шықтық. Президенттің өзі айтты. Террористер арандатты деді. Бізде күнәсіз деген жай мирный митингке шыққанымда ондай адамдар қамалып жатқан жоқ. Бізде де енді неше бейне жазбалар бар ғой, соған қарап, тек қана әрекеттері ғана болса, тас лақтырып, қызметкерді ұрып, сондай фактілер ғана бойынша. Жай адамдар ешкімге тиіс отырған жоқ. Салқам Сақып жаппай бұл дәлелденіп жатыр ма? Дәлел бар. Дәлелі бар. Енді қорғаусыз ғой, қорғаусыз. Еркілер айтыңыз. Айтарымды айттың. Жасамайықшы. Кінәлі деген Назарбаев жауап бермейді? Мен жаңа сұрағымды аяқтай салайыншы. Осылар тұрса, иә? Сөйлейші мен. Прокурор мырза, сіз жаңа айттыңыз. Біз заңға сүйеніп, Азамат Батырбаевты босатпаймыз деп отырсыз, дұрыс па? Қазіргі таңда босатпаймыз. Сонда заңға сүйеніп отырсыз. Біз заңшылмыз деп отырсыз, дұрыс па? Енді жаңа Рекенің айтқан сұрағына жауап беріңізші. Оны не, кепілге қойып шығаруға болмай ма? Или ол қашып кетеді деп отырсыз ба, 5 баласын тастап? Неге шығара салмайсыздар? Тоқаевтың айтқан сөзі есіңізде шығар. Біз халықтың талабын орындайтын мемлекет боламыз деп. Сонда сіздер Тоқаевқа қатысыздар ма? Иә. Заңшыл болсаңыздар, осы облыстың прокуроры, қылмыскер Назарбаевтың туысқаны, соның Анипа деген қарындасының қызын алып отыр, дұрыс па? Давайте Назарбаевты заңсыз болсаңдар тексеріңдер қылмыстарын. Дұрыс. Вот другое дело. Жауап бер осыған. Оны маған мен қалай сізге жауап беріп? Неге жауап бер? Қылмыс бойынша сұрақтарыңыз бар ма тағы? Ағайындар, қазір мына сіздерден сұрақтарыңыз жауап берейін. Басқаның ондай сұрақ неге жауап мен жауап берейін. айналайындар. Мен тыңдаңыздар. Қандасы. Тоқтаңыздар, қарастыруда ғой бәрі, мен сізге бойбай мен сізге айтып
Мен айтты осы аптаның аяғында уақыт беріңдер сөзі. Бермейді. Қанша 25 күн болды. Sabır etіңіздер, былай істе. Sabır etіңіздер. Қазір осы жерде туыстары, қуғынға ұшыраған, қамалып жатқан адамдар прокурорға мына кісінің атына арыз жазыңыздар. Бірінші, нақты адам қандай айыппен отыр, оны шығару жөнінде. Ең алдымен, қазір мына қорғаудың тәсілі заң болғаннан кейін заң жолмен жүру керек. Қамалған адам, айыпталушы, күдікті болсын, ол адвокат алуға хақысы бар. Ол өзінің жақын адамының қорғаушы болуына, өкілі болуына хақысы бар. Заңда көрсетілген. Сондықтан сіздер жаңа жақындарымызға кіріп шыға алмай, көре алмай жүрміз дедіңіздер. Сондықтан сіздер прокурорға, тергеушіге арыз жазыңыздар. Мен бәленшенің өкілі ретінде тануларыңызды сұраймын. Оны одан кейін қаулы шығарады. Сол қаулы бойынша сіздерге кедергі болмауы керек. Кіріп шығуларыңызға. Осы Кім әлі алған жоқ, мен жазып беремін. оны былай істейін. Қазір отыра тұрыңыз, мен айтып істейін. Сондайды жазыңыздар. Сіздер қазір осында боласыздар ма? Прокуратурадан ба? Ана кабинеттеріңізге кіріп шықпай қойсаңыздар, біз суырып аламыз. Өшінде жазасыз, өшінде Не болмаса өшінде. Көрдіңіз ау, Соны қазір жазыңыздар. Қол қоя. Табыс етейік. Содан кейін, қазір мұны Сарқытқа байланысты. Сарқыт, ол нағыз патриот азамат. Мен оны жақсы білемін. Ол Қызылағаштың азаматы. Қасында 4 жігіт бар. Осыдан 2 жыл бұрын ба, мына Қытайлардың компаниясы келіп, қазақ жігіттерін ұрып соғып, басынып, дандайсыға кеткен кезде орнына келтірген Сарқыт болады. Қасында 4 жігіт бар. Халық нұрға қазақтың батыр атағын берді. Неге? Өйткені ол қазақ ұлтының намысын қорғады. Қазақтың жасқаншақ, жасы прокурорлары мен полицияларының абыройын қорғады. Мемлекеттің бар екендігін, мемлекетті қанша жерден Қытай болсын, басқа болсын, шетелдіктің сыйлауы тиіс екендігін мойындатты. Сол үшін олар жаңағыдай қарекет жасады. Соттамақ болды 7-8 жылға. Оның заңсыз екендігін түсінген халық қолдады, бәріміз жабылып жүріп, соттан босатып алдық, шартты жазамен. Ол шартты жазаға да тартылмауы керек еді. Енді Сарқытты алып кеп тағы да жаппай тәртіпсіздік жасады деген 272 статья ғой. Сонымен айыптағалы отырсыздар. Ол мүлдем дұрыс емес. Мен оның Талдықорғанда митингіде сөйлеген сөзін тыңдадым. Бірде-бір жаман сөз жоқ. Қайта сабырға шақырып жатыр, тәртіпке шақырып жатыр. Ол жанашыр азамат. Қираған елдің бүлінген қалайтын азамат емес. Енді сондай қадірлі азаматты, қазақ халқы төбесіне көтеріп ұстайтын азаматты, қайбеттерімен ұялмай қызармай қылмыскер жасағалы отырсыңдар. Тоқтатыңдар. Статьясын ауыстырыңдар. Керек болатын болса, рұқсат етілген, қазір рұқсат етілмеген митинге қатысты деп. Бұл жерде мынандай бір ұсыныс айтқымыз келеді. Жалғыз Сарқытқа ғана емес. Басқа да азаматтарды шығарып алу үшін отырып жазыңыздар халықтың талабы ретінде, қоғамдық комиссияның. 272 мен отырғандардың бәрін 488-ге ауыстырыңыздар. Одан кейін президенттің өзінің берген тапсырмасы бар. Митингіге қатысқандар қудалауға жатпайды деп. Сондықтан 488-ді былай ауыстырдыңыз ба, қылмыстық істе, әкімшілік іске, одан кейін президенттің тапсырмасы бойынша оны алып тастаңыздар. Ешқандай қуғындалмай үйлеріне қайтарылсын, шығарылсын. Бірден бір заңды жолы осы. Осыны іске асыруға прокуратура міндетті. Өйткені бұл заңды талап, заңға толық сәйкес келетін талап. Солай ма? Заңсыз ба? Одан кейін жаңа азаматты кепілдікпен Қазір бітіреміз. Кепілдікпен босатсын. Ол үйде емделгені мүмкін дұрыс шығар. Мүмкін басқа ауруханаға апарып емдету керек шығар. Адамның денсаулығы, ол егер дер кезінде дұрыс ем алмаса, оның зардабы кейін болады. Содан кейін жаңа қинаған, азаптағандардың бәрі қамауға алынсын. Қамауға алынғаннан кейін ақпарат құралдары арқылы көрсетілсін.
Халық сонда ғана сенеді. Жоқ, істерін тіркеп, соны көрсетсін. Халық сонда ғана сенеді. Сонда олар қылмыс жасады, заң бұзды деп есептеледі. Таяңдап бостандықта жүреді. Ал олардың жасағанынан жанында түкке тұрмайтын болмашы нәрсе үшін азаматтар түрмеде отырады. Бұл әділеттілік па? Әділетсіздік. Сонымен бірге сіздерге айтарым. Мынау қайтыс болған адамдар, асыраушыдан айырылған адамдар. Сіздер қазір өздеріңізді жәбірленуші деп тану жөнінде прокуратураға арыз беріңіздер. Бұл кісілерді жәбірленуші ретінде танысын. Одан кейін жәбірленушіге тиесілі бөлінетін, төленетін өтемақылар бар. Сол өтемақыны төлесін. Біз үкіметтен, президенттен ол өтемақыны жеткілікті көлемде болатындай көбейтуді талап ететін боламыз. Біз Қазақстан азаматтары заңмен қорғауымыз керек. Заң бізді қорғау керек, сіздерді қорғау керек. Ал соны іске асыратын прокуратура. Мына егер облыстық прокуратура өз міндеттерін дұрыс атқарамаса, бағана қойған талапты қайталап ресми түрде қоямыз. Онда бәрі қызметтен кетсін. Отставка. Кетіреміз. Егер іске асырмаса, осы мәселелерді шеше алмаса, осыған тоқтаймыз ба? Сөйлеміз. Сұрақ шықпай. Құрметті азаматтар, біз енді өзіміздің пікірімізді айттық. Бұл пікірден басқа пікір жоқ. Халықтың пікірі. Бұл біздің қара халықтың пікірі. Дұрыс. Сондықтан, мына прокурор азаматтар ертсін, босатсын бәрі. Біз қазір жазуымыз керек. Мына 3 күннің ішінде бүгінгі қойған сұрақтарға мына прокуратура жауап берсін. Егер жауап берілмесе, онда генеральный прокуратураға тәуелсіз комиссиясының атынан қарар түсіреміз. Кетсін, басқа адамдар тағайындасын, сосын басқа адамдар жүргізсін. Бұндай болмайды. Бұл адамның қанымен байланысқан, адамның өліммен байланысқан. Мәңгілік азапқа түсті көп семьялар. Сондықтан азаматтар, сендер қазақ азаматсыңдар. Тезірек 3 күннің ішінде осының бәрін бітіріңдер. Жаңа Арысбек айтты ғой. Қазір ешқайда кетпей, мына арыздарын алыңдар, кездер, жағдай жасаңдар, ана туыстарымен кездесетіндей көзімен көрсін. Ал біз тәуелсіз комиссияның атынан Алматыда маслихат өткіземіз, жинаймыз активистерді, бірақ ол үшін юристерді қосамыз. Мықты юристерді. Бар бізде мықты юристер. Сондықтан ойламаңдар. Біздің арамызда мынауағы юристік сұрақтарды білмейді деп біледі біздің азаматтар. Сондықтан сіздерге қоятын сауал осы. Сіздерді жәбірлеген жоқ. Бүгін сіздерді сыйлап отыр. Сыйлызбен қарап отыр мына халық. Сіздерге сеніп отыр. Шешіңдер осыны. Болды ма? Болды. Ағаға, залог жоқ қой, бала шағасында ақша жоқ, нан жоқ, залог қаяқтан береді? Болды. Жұмыс жоқ қой. Аға айтыңыз, жұмыс жоқ қой, айтыңыз. Аға айтыңыз, залог жоқ, жұмыс жоқ, ақша жоқ, қаяқтан? Содан кейін адвокат қажет деген адамдар болса бізге комиссияға хабарласыңыздар. Адвокат тауып беруге адвокаттардан бас тартсаңыздар болады. Мемлекеттің адвокатын алмаңдар. Мектармен жұмыс Өздері келсіңдер. Баратындар барады, айтысың.